Келесі жылы халықаралық телеарналардың қатары Қазақ географи каналымен толығуы мүмкін. Бұл туралы Қазақ ұлттық географиялық қоғам өкілдері өткізген баспасөз мәслихатында айтылды. Биыл қоғамдық бірлестік 14 жобаны жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Ғалымдар мен еріктілер киелі Қазақстан жобасы аясында орталық және батыс Қазақстанның қасиетті жерлеріне, Ақмола облысындағы Зеренді ауданына ғылыми танымдық экспедицияларға шығады. Қоғам түзген жоспарға сай сапарлар ұдайы журналистер назарында. Осы орайда бірлестіктің мүшелері қамқоршылық кеңес өкілдеріне халықаралық телеарна ашуды ұсынған болатын. Арыстан баб кесенесінде негізінде бұндай ниетіміз бар каналды ашу, бірақ қазірде экономикалық қаржылық мәселелер болғандықтан біз біріншіден қадамымызды жай ғана бағдарламалардан бастағымыз келеді. Болашақта канал ашқымыз келіп отыр. Демеушілік және қамқоршылық болса, бір-екі жыл арасында ондай мүмкіндік бар болады деп ойлаймын.